Ал оңтүстік Кореяда дамылсыз нөсерлі жауын жауды, осының салдарынан өзендер арнасынан тасыды. Елді алапат тасқын тығырыққа тіреді. Табиғи апаттан 24 адам қаза тапқан. Хабар ошарсыз кеткендерде бар іздестіру жұмыстары жүріп жатыр. Тағы 9 адам жараланды. 7000-нан аса тұрғын қауіпсіз жерге көшірілген, құтқару жұмыстарына әскерилер де жұмылдырылды. Ауа райы болжамына сай нөсер жауын ертеңде жауы ықтимал.